Құрметті студенттер, сәлеметсіздер ме? Қазақ әдеби тілі пәні 13-ші апта. Бүгінгі дәрістің тақырыбы 20 ғасырдағы қазақ әдеби тілі. Жоспарға сәйкес біз алдыңғы 20 ғасырдың бас кезіндегі, яғни 1900 және 1920 жылдар арасындағы қазақтың жазба әдеби тілі мәселелерін қарастырамыз. Жалпы 20 ғасыр басында саяси әлеуметтік жағдайларды, оның ішінде қазақ елінің экономикалық, саяси әлеуметтік жағдайы үлкен өзгерістерге ұшырады. Қазақ даласына өндіріс пен кәсіпорын келді. Темір жол жүйесінің келуі тағы да ұлан ғайыр даламызға өзгерістер алып келді. Яғни бұл кез келген сыртқы мәселелер. Жалпы бұған дейін біз қазақтың негізгі кәсібі мал шаруашылығына дейін, мал шаруашылығы дейтін болсақ, енді осы шаруашылығымыз, яғни натуралды түрден товарлы шаруашылыққа айнала бастады. Қазақ даласының шаруашылығындағы осындай өзгерістер қоғамдық өзгерістерге де алып келді. 20 ғасыр басындағы ағартушы демократтардың үлкен тобы негізінен алғанда өмір жаңалықтарына бейімделуге, жерге орналасып мәдениетті елдер қатарына жетуге, өнер білімге шақырды. Өз шығармаларында халық тұрмысындағы ірілі уақты қайшылықтарды бейнелеп, ел алдындағы маңызды проблемаларды көтерді. Яғни 1905 және 7 жылдарда Қазақстанда қоғамдық саяси ойдың ілгері дамуына, мәдениеттің жандануына осы жоғарыдағы мына үлкен топ үлкен әсер етті. Бірінші, орыс төңкерісінен кейінгі қазақ даласында, Қазақстанда, яғни қоғамдық сананың белгілі бір дәрежеде өзгеріске түсіп, ұлттық баспасөздің негізі қаланды. Яғни осы қалануының өзі үлкен оқиға. Ұлттық мерзімді баспасөздің әдеби тіліміздің дамуына әсер ететін Әлихан Бөкейханов кезінде Ахмет Байтұрсынұлы, Міржақып Дулатов өте жақсы түсінді. Олар өз ұлтының сана сезімінде сәуле шашып, қазақ халқын азаттық, бостандық, теңдік жолында күреске шақыру үшін ұлттық баспасөздің, ұлттық басылымдардың қазақша шығуына атсалысты. Бұл жөнінде Ахмет Байтұрсыновтың Қазақ газетінің 1913 жылы нөмірі 1 санында, яғни ұлттық газет деп айтуға болады, ұлттық мерзімді баспасөздегі мақалада, яғни бас мақаласында, әуелі газета халықтың көзі, құлағы һәм тілі. Адамға көз, құлақ, тіл қандай керек болса, халыққа газет сондай керек. Басқа тілде шыққан газета һәм кітаптар халық ықыласын түсіре алмайды. Халық ықыласы түспеген газета һәм кітаптар халыққа тарап оқылмайды. Халыққа тарамаған газета һәм кітаптан пайда болады деп айта алмаймыз деп ескерткен болатын. Яғни бұл Ахмет Байтұрсыновтың қазақ газетіндегі бас мақаласы болатын болса, сонымен 20 ғасырдың басында қазақтың жазба әдеби тілінің қалыптасуында мерзімді баспасөз үлкен рөл атқарды. Енді қазақ әдеби тілінің дамуын танытатын жазба нұсқалар дегенге келетін болсақ, қазақтың жаңа жазба әдеби тілі Ыбырай мен Абайдан басталып, 20 ғасыр басында ұлттық сипат алды. Ол сипат ең алдымен көркем әдебиеттің идеялық мазмұнының сыршылдық, сыншылдық қасиетке ие болуынан көрінсе, екіншіден оның жанрлық ерекшелігімен, яғни жанрлық тұрғыдан түрленуімен түсіндірілді. Мысалы, 20 ғасыр басында халық арасында ерекше сұраныс туғызып, бірнеше рет басылым көрген қисса, хикая деп аталатын поэзиялық шығармалар мазмұны жағынан азаматтық, адамгершілік қасиеттерді насихаттап, ал оқиғасы жағынан көбінесе қиял, ертегі іспеттес, көркемдік сапасы төмен болуына қарамастан, қазақтың жазба әдеби тілінің даму тарихынан белгілі дәрежеде орын алды. Қисса деп нені айтамыз? Қисса араб тілінен енген кірме сөз, әңгіме, тарих деген мағынаны білдіреді. Яғни бұл қолданыс сол кезде 20 ғасырдың екінші жартысында қазақ әдебиеті, бұл қолданыс, яғни қисса деп аталған қолданыс қазақ арасына 20 ғасырдың екінші жартысында тараған. Әйтеуір баспа бетін көрген, өлеңмен жазылған талғаусыз
нелердің барлығында қисса деп атау сол кезде бір үрдіс болды. Яғни қисса деген атпен қазақ тілінде шығыс әдебиетіндегі белгілі сюжетке құрылған лирикалық, фантастикалық поэмалар, өзге де ауыз әдебиетінің мұралары және арна өлеңдер, арнайы ауыз әдебиетінің үлгілері ретінде жарық көрген тіпті Дулат пен Шортанбайдың өлеңдер жинағы да қисса деп аталған. Кейін 20 ғасырдың алғашқы 10-15 жылында қиссатталған әдебиет көптеп шықты. Бұған мысалы біз қазақ зиялыларының арасынан Әріп Тәңірбергенов, Ақылбек Сабыл, Жүсіпбек Шайықсылам мұраларын жатқызамыз. Енді үлкен бір мәселе ол қазақтың жазба әдеби тілі жөнінде жаңа айттық, оның нұсқалары жөнінде. Енді қазақ әдебиетіндегі осы жанрлық ерекшеліктердің әрі қарай дамуы және қазақ жазуының жетілдіруі, қазақ жазуы дейтін мәселе. Қазақ жазуы жөнінде 20 ғасырдың басында жалпы әліпби мәселесі, қазақ жазуын жетілдірудегі Байтұрсыновтың қызметі дейтін үлкен мәселе бар. Неге? 20 ғасырдың басында тікелей оқу ағарту ісімен немесе әдебиетпен айналысқандар ғана емес, бүкіл қазақ қоғамын алаңдатқан мәселе ол жазу әліпби мәселесі. Өйткені қазақ мәдениет тарихында бұл мәселе ол әрқашан өзекті, өйткені жазу мәдениеттің ажырамас бір бөлшегі. Қазақ халқы өзге түркі халықтары сияқты 4-5 ғасыр бойы араб жазуын пайдаланды. Көпшілікке мәлім, қазақ жазуын араб графикасы негізіндегі басқа графикаға көшіру мәселесі тек 19 ғасырдың екінші жартысынан бастап көтерілген болатын. Бұл орайда Ахмет Байтұрсыновтың сол кездегі әліпби мәселесі жөніндегі ол шығарған барлық басылымдар, оның ішінде Қазақ газеті 1913-19 жылдар арасында осы мәселемен тікелей айналысты. Себебі 1910 жылдардан бастап араб жазуы сол күйінде қазақ тілі үшін қолайлы еместігін байқап, оның қазақ тілінің дыбыстық жүйесіне икемдеп қайта түзуді белгілі ағартушы тұлға ғалым Ахмет Байтұрсынов қолға алды. Араб әліпбиін қазақ тілінің фонетикалық ерекшеліктеріне сәйкестендіру мақсатын көздеген еңбектерде Ахмет Байтұрсынов Айқап журналы мен Қазақ газетінің беттерінде 1912-19 жылдар аралығында үздіксіз жариялап отырды және осы жарияланған материалдардың ішінде тіл, емле, алфавит мәселелері туралы мақалалар және өзі құрастырған әліпби оқу құралдарында жариялады. Жалпы жазудың маңызын өзінің тіл құралы еңбегінде Ахмет Байтұрсынұлы былай деп түсіндіреді. Осы күні адамдар жазудан айырылып жаза алмайтын күйге ұшыраса, ондағы күйі де тілінен айырылғанынан жеңіл болмас еді. Біздің заманымыз ол жазу заманы. Жазумен сөйлесу, ауызбен сөйлесуден артық дәрежеге жеткен заман. Алыстан уақытпен сөйлесуге болмайды. Жазумен дүниенің бір шетіндегі адам, екінші шетіндегі адаммен сөйлеседі. Сондықтан сөйлей білу үшін қандай сөйлей білу адамға қандай керек болса, жаза білудің де керектігі онан да артық салыстырмалы түрде. Сөйлегенде сөздің жүйесін, қисынын келтіріп сөйлеу қандай керек болса, жазғанда да сөздің кестесін келтіріп жазу сондай керек. Ахмет Байтұрсынов ықшамдаған, реформалаған араб әліпбиімен Қазақ газеті 1913-19 жылдар аралығында шығып тұрды. Бұл Ахмет Байтұрсынов ұсынған жоба бойынша араб жазуы қазақ тілінің дыбыстық жүйесіне біршама икемделді. Араб алфавитіндегі қазақ дыбыстарын білдірмейтін кейбір басы артық таңбаларды шығарып тастау, сөздің тікелей кәдімгі түгел сол қалпымен жіңішкелігін білдіретін арнайы дәйекше таңбасын қою ұсынылды. Қазақ тіліндегі а, е, и, о, у, о дыбыстарының әрқайсысын жеке таңбамен белгіледі. Араб жазуында реформаға дейін әріптер 4 түрлі позицияда таңбаланатын болса, яғни жеке тұрғанда әріптің жеке түрі, сөздің басындағы түрі, сөз ортасында және соңында келгенде 4 позицияда 4 түрлі таңбаланатын болса, кейін реформалаған әліпбиде олардың әрқайсысы бір-ақ таңбамен таңбаланды, яғни белгіленді.
Бұл жаңалық әріп санын азайтты, қазақтың төл дыбыс жүйесін қалыптастырып, балалардың тезірек сауаттануына үлкен пайдасын тигізді. Сонымен Ахмет Байтұрсынұлы өз кезегінде қазақ жазуының біз осы тарихи еңбегін ерекшеліктерін атап, Ахмет Байтұрсынұлын біз қазақ жазуының реформатор деп атаймыз. Әрі қарай біздің жоспарымызға сәйкес ғылым тілі дейтін мәселе және ғылыми көпшілік әдебиеттердің жоғарыда жоспарға сәйкес ғылыми көпшілік әдебиеттің және ресми қағаздар стилінің кейбір көрініс дейтін мәселелердің барлығын біз мұнда арнайы слайдтарға салдық. Дәріс барысында бұның барлығы да бұған дейін айтылып жүрген мәселелердің хронологиялық жалғасы және ғылыми техникалық терминдердің қалыптаса бастауында да сол кезеңдерде терминдерді калька жолмен аудару мәселелері, мысалы спутник Земли, жердің жолдасы, жердің жасанды серігі дейтін кейін қолданыс болды. Солнечный удар, күн ату, железная дорога, темір жол. Сөйтіп қазақ тіліндегі жартылай ғылыми көпшілік әдебиет өзінің қалыптаса бастауымен 20 ғасырдың алғашқы 20 жылдығында ерекшеленді, ал ресми стильде түрлі құжаттар мен мазмұн жағынан әртүрлі болып келетін алғашқы құжаттар қалыптаса бастады. Өйткені оларда қалыптаса бастаған модель бар болатын. Ендеше осы ресми құжаттың лексика фразология құрамында да өзгешеліктер болды. Түпкі мақсат ойдың логикалық жүйелігін сақтау еді. Қорыта келгенде 20 ғасырдың басында қазақ тілінде жарық көрген прозалық шығармалар, ауыз әдебиет шығармалары, шығыс әдебиетімен тақырыптас қисса дастандар, оқу педагогикалық сипаттағы кітаптар, аударма әдебиет үлгілері, жеке ғылым саласы бойынша ғылыми көпшілік әдебиеттер, ресми материалдар мен діни әдебиеттер, газет журнал беттеріндегі публицистикалық материалдардың барлығы да әдеби тіліміздің 20 ғасырдың басындағы әдеби тіліміздің сапалық жағынан өсіп, стильді жағынан сарала түскенін танытады. Сонымен қатар Ахмет Байтұрсынұлының осы кезеңде әліпби саласы бойынша қосқан үлесі ерекше болды. Лингвист ғалым терминдерге қазақша атау берді, қазақтанды жалпы сауаттандыру үшін жазу мәдениетін, жазу мәселесін қалыптастыру үшін біршама ғылыми еңбектер жариялады. Тыңдағандарыңызға рахмет. Біз үйде оқытамыз, біз біргеміз.